Маусым айында Словакияның Кашица қаласында өткен Артфильм Фест кинофестивалінде отандасымыз Эмир Байғазин «Раненый ангел» фильмі үшін үздік режиссер номинациясын жеңіп алғанды. Енді міне режиссер кезекті туындысына кіріспек, ол «Река» деп аталады. Мұндай ақпараты Эмирдің әлеуметтік парақшасынан байқап қалдық. Онда таспаланғалы жатқан киноға жас балалардың қажет екені айтылған. Нақтырақ айтсақ, қазақ тілді 5-12 жас, орыс тілді 10-12 жас аралығындағы актерлер керек. Егер талаптарға сай келетін балаңыз болса, Байғазинге хабарлассаңыз болады. Айта кетейік, жас баланың әкесі інілеріне үлгі болу үшін нағыз ер заматқа тән етіп тәрбиелейді. Алайда мұны қаламаған бозбала ертерек есеюді аңсайды. Фильмнің негізгі желісі осындай. Ендеше керекті актерлер табылып қалар деп үміттенеміз және де туындыны асыға күтеміз.